Білім саласының мамандары Қазақстанға үш тілділік саясатын енгізу үшін шетелдік сарапшылардың көмегіне жүгінді. Ресей, Эстония, Финляндия, Сингапур және Испания мемлекеттерінің білім беру ұйымдарының өкілдерін шақырып, Астанада халықаралық ғылыми конференция өткізді. Қазір елімізде қазақ, орыс, ағылшын тілдерін бірге оқытуға арналған оқу әдістемелік құралдары аз. Десе де зияткерлік мектептерде бұл іс тәжірибе жүзінде жүріп жатыр. Мамандардың пікірінше, үш тілділік жүйесін кезең-кезеңмен енгізу жоспарланған. Көп тілділікті біздің мектепке енгізген жағдайда бала өзінің ана тілін, өзінің туған тілін өте жақсы меңгеріп шығуға басқа тілдерді оқыту кедергі жасамау керек. Міне осы мәселені қарастырамыз. Бұл мәселе бір күнде шешілетін мәселе емес. Бұл өте зерттеуді талап ететін, эксперимент өткізуді талап ететін мәселе.